боюнча баштаган жадыгерлик буюмдарды жыйноо, оны зерттөө, жыйнактоо, калкка көрсөтүү өзүмдүн бир азаматтык борушум иретинде кабылдап 20 жылдын алдында баштап жыйнаган болатымын. Сол коллекциямдагы заттар азыр коржунумда 1000 артык дүниелер барлыгы казак калкынын салт дастуру, мәдениети, тарыхы, этнографиясы, калктын колдонбалы өнөрүн жыйнадым ғой. Сол коллекциянын барлыгы жыйнакталып, топталып 2011-жылы Алматы каласында туңгуш Казакстандагы жеке музей болуп, Адилет министрлигинен тиркелип, жеке кубалык алган болатын, өзүнүн Адемай өнөр музейи деп. Азыр Алматы каласында сол музейим тегин калкка жумуш кызмет көрсөтүп отур. Мектеп окуучулары, студенттер жана чет элден келген конактар келип тамашалайтын бир таанымдык орталыкка айналды деп айтууга да болот. Бул жердеги экспонаттар барлыгы күнөөнүн көзүндөй терең тарыхымыздан сыр чертеди. Олар батырлардын кароо жарактары, кийгиз үй жабдыктары, турмуштук буюмдар, зергерлик ашекелер, кароо жарактар болуп көптөгөн топторго бөлүнөт. Алды олардын 2000 жыл болду деп айтууга болот. 1-3 гасырдагы Күшан патшалыгы кезиндеги тыйындар, монеталар, теңгелер, сондай эски артефактылар да бар. 4-5 гасырдагы түркүлөр дәүрүндөгү осы көне кыймак дәүрүндөгү батырлардын кароо жарактары жана пышак, жебе, найзанын ушу сыяктуу каруудар бар. Және де 11 гасырдагы мына отурар керамикасы деймиз. 15 гасырдагы Казак хандыгына байланыштуу заттар. Және міне 18-19 гасырдагы Казак калкынын турмуштук буюмдары және зергерлик ашекейлер. Зергерлик ашекейлер енді мен үчүн өтө кымбат, өзүмдүн енді жакшы көрөтүн коллекциям болгондуктан, аял адам болгондуктан алтындан аптап, күмүстөн каптаган, бурунку ажы апаларымыздын таккан бирегей тамаша туындылары менин жеке музейимде коюлган. Соларды зерттөө жүргүзөмүн. Өзүмдө согон байланыштуу казак калкынын ою өрнөктөрү, казак калкынын зергерлик буюмдары, казак калкынын этнографиясы деген көптөгөн китаптарды да жыйнаймын, окуймун, сону зерттеймин. Сону мен осы салада өзүм зерттөө жумуштарын көп жүргүзөмүн. Эски заттардын кайсы канчанчы гасыр экенин тааный алатын. Мисалы бир мисал келтире аласызбы осы соңку тапкан дерек көздөр боюнча? Енді мен былтыр бір үлкен тамаша өңір жиекті бір Қажы апаның Ақтау қаласында тұрған екен. Қажы апаның 19 ғасырдағы өзінің әжесінен қалған заты деп өзі апаның затын балалары келіп менің қолыма өткізді. Ол тек қана зергерлік ашекей ғана емес, оның астында өңірге тағатын матасымен бірге тігілген ғой. Ана күмістен жасалған еші алтын жалатқан ол таза алтын. Сондай үлкен өңір ашекей, енді өте қымбат бағалы. Оны тек қана өзін зергерлік бұйым ретінде алып келген жоқ. Оның бұлай өңірге таққандағы астындағы матасын сонда киімге іліп тігіп алады екен. Астында матасы да тұрады екен. Қымбат болғанда қаншалықты біле отырайықшы, өйткені біздің керемет сондай бір бағалы құнды дүниелеріміз қанша тұрады? Әзір енді сиреп кетті ғой халықтың арасында. Олар енді әр түрлі бағада айтады. Кейбіреулер өте енді атадан балаға жалғасы келе жатқан өзінің үйінің бір өте қол жетпес мұрасы болғаннан кейін оны өте қымбат бағаға алып келеді. 10 мың, 20 мың, 30 мың доллар деп алып келеді. Тіпті бір кішкентай дүниенің өзі бір жүзіктер әзір 1000 доллар, 2000 доллар деп алып келеді. Сіз соларды сатып аласыз? Шамам жеткенше сатып аламын. Кей кезде уысымнан кетіріп қойған кездерім де болды. Сөйтіп 1000-нан артық дүниені жинадым ғой. 2005 тәуелсіздік алған жылдары 2000 жылдың арлы берлі кезінде ол кезде кішкене арзанырақ болды.
Сол кезде енді ұлтжанды азамат ретінде жинап қалдым. Әзір енді тіпті ақшасы бар азаматтар жинайын десе де табылмайды ғой. Өйткені құнын біледі. Құнын біледі. Әзір кісілерде оңай бере салмайды. Құрметті радио тыңдаушы қауым, студиямыздың қонағы танымал топтамашы этнограф, Әдемай компаниясының президенті Бахаргүл Төлегенқызы. Егер қоятын сауалдарыңыз болса, 75-72-72 байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады. Ал Астана қаласының коды 8717-2, және біздің бұл бағдарламамыз YouTube каналынан да көрсетіледі. Біздің көрермендеріміз де бар. Егер қоятын сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамыз арқылы қоюларыңызға болады. Енді елбасымыздың Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында тарихи жәдігерлер, мысалы аң стилі, атқа міну туралы өнерлер айтылады. Бұл тақырыптар тікелей сіздің мынау жасап жатқан жұмысыңызбен байланысты. Ал осы мақаладағы ұлттық құндылықтарды дәріптеуге қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Елбасының Ұлы даланың жеті қыры бағдарламасы бір өте өзекті мәселені алға қойды деп айтамын. Осы шараны біз тіптен 15 жылдың алдында бастап кеттік деп айтуымызға болады. Өйткені мына аң стилі, аң мәнері өнері деген дүние жүзіндегі ең бір баға жетпес тамаша халқымыздың мұраларын сондай бір тамаша дәрежеде орындаған ата-бабалардың өнері. Ол енді баға жетпес құндылық деп айтуға болады. Сол кездегі ата-бабаларымыздың эстетикалық дәрежесінің қаншалықты жоғары екендігін, мыстан, қоладан, балқыту өнерінің үлкен дәрежеде меңгергендігін көре аласың. Аң стилі арқылы ата-бабаларымыздың табиғатпен қандай ерекше бір қарым-қатынаста болғандығын, үй жануарларымен болған қарым-қатынастарын осы қолөнер бұйымдары арқылы бейнелеп көрсетіп кеткен. Ол кезде қабылан, арқар, бұғы, қанатты барыс, сондай бір аңдардың тамаша суреттерін бейнелеп, оны тұрмыстық дүниелеріне де қолданған. Мысалы үшін алтын адамның бас киіміндегі, белдіктеріндегі әшекейлердің барлығы сол аң мәнері үлгісімен жасалынған. Солардың барлығы енді эстетикалық жағынан сондай бір әлемге сенсациялық бір үлкен жоба келді деп айтуға болады. Өйткені ол өнер енді бүкіл әлем мойындап жатыр. Сондықтан елбасымыздың осы Ұлы даланың жеті қыры, әсіресе осы аң мәнері үлгісін кейінгі ұрпаққа жеткізу, дәріптеу, ол біздің басты мақсатымыз дейді. Сол өскелең ұрпақ пен ата-баба арасындағы жолды бір жалғайтын бір үлкен бастама деп айтамын. Сондықтан осы аң мәнер үлгісін біз кәдесыйлар ретінде жасап халыққа ұсынып келе жатырмыз. Әзір мына Алматы қаласындағы Әдемай өнер үйінің Әдемайдың ғимаратында 3-ші қабатта біз үлкен зергерлік бұйымдар цехын қолға алған болатынбыз. Неше жыл болды. Әзір сол жерде біз осы аң мәнер үлгісіндегі кәдесыйлардың жасап жатырмыз. Жезден, металл қоспаларынан, алтын жалатып, сондай тамаша. Өткенде мен бір іс-шара өткізген кезде сол коллекцияларымыздың, отандық өнімдеріміздің, өзіміздің қолдан жасап шыққан осы аң мәнері үлгісі. Сол құлан, арқар, қабылан, қанатты барыс, солардың бейнесінің бір 12 түрін шығардық. Сол 12 түрінің бәрін халыққа ұсынған едік. Арасында да тамаша. Қалай ұсындыңыздар бейнесін? Мен өзімнің бір есеп беру кешімді өткіздім халыққа. Сол кезде мәнекем, модель қыздарды шақырып, олар біздің Әдемай компаниясының зергерлік әшекейлерін тағып, қолдарына осы отандық өнімдерді, осы Ұлы даланың жеті қырын бағдарламасына сай елбасының осы аң мәнер үлгісін Әдемай компаниясының қалай жаңғыртып жасап шығып жатқанын көрсетіп, біз халықтың алдында солай манекен қыздар арқылы тамаша қазақтың қас сұлулары оны
тамаша колдарына, нәзік колдарына салып халыкка көрсөткөн кезде енді халктын енді ықыласы сондай шексиз болду. Тамаша. Сіздің есеп беріп жатқаныңыз белгілі. Оның себебі, мысалы, жаңағы ару ғұмыр деп арнайы ат қойып, 50 жасқа толған мерейтойыңызды атап өттіңіз. Қуаныштымыз, құтты болсын. Есепті де бердіңіз, халыққа керемет жәдігерді де ұсындыңыз, кәдесияларыңызды тараттыңыз. Мына ұлттық жаңа құндылығымызды дәріптеп, шынымен де сондай бір ұшан теңіз еңбек етіп жатырсыз. Ал енді мынау атаудың өзін әдемі қойыпсыз. Ару ғұмыр деп. Сырына тоқталыңызшы. Енді әйел заты болғаннан кейін осы адам жасына жас қосылған сайын осы жүріп өткен жолдарыңа артыңдағы ізіңе қарайлай береді екенсің. Не істедім, не тындырдым деген соңғы бір үлкен ойлар келіп, халыққа бір есеп беру мақсатында осы туыс-туған, дос-жарандарды шақырып, мен не істедім деген сияқты бір тамаша жобаларымды, істеген істерімді бір есеп беру мақсатында жақын арада бір есеп беру кешін өткіздім деп айтуыма болады. Енді дос-жарандарды жинап, халықты жинап, осы өздерің сияқты бұқаралық ақпарат құралдары келіп, осы істеп жатқан ісіме бөлісіп, енді жақсыны. Қазақтың Қарагөз қызы өзінің жаңағы еңбек жолын, яғни ғұмырын қалай гүлдендіріп жатыр дегенді көрсеттіңіз ғой. Бір елден бір елге келіп, осындай сарыарқаның төсінде салиқалы, салмақты тұлғаға айлану үшін, осындай өз еліңе келіп, өз еліңде осындай мерейтойыңды өткізу мен үшін өте үлкен бақыт деп сезіндім. Рас қой, енді басқа елде туып өстік, енді өз еліміздің, өз отанымыздың ел ордасында келіп 50 жас мерейтойын өткізу деген енді рас бір үлкен ғанибет, атап өтпесе болмайтын болды. Жасай беріңіз, рахмет сізге. Ал осы кәсібіңізді мынау әлемдік дәрежеде нығайтуға не кедергі, әлем нарығына шығуға? Бұл ұлттық мұраларымызды енді әлемдік брендке айландыру менің басты мақсатым. Өйткені біздің баға жетпес құндылықтарымыз, байлығымыз, бай мәдениетімізді әлемге паш ету әрбір азаматтың борышы деп есептеймін. Сондықтан енді бұл кәдесый бұйымдарымыз болсын, жәдігерлік бұйымдарымызды шетелге алып шығып көрсету, ол әрбір қазақты бейжай қалдырмайды. Көрсетуіміз керек. Бірақ та енді оңай емес ол жұмыстар. Өйткені серіктес табу, тағы да қаржы мәселесі дейміз. Сондай енді кедергіліктер болады. Сенімді өкіл дейміз, ондай сенімді өкілдерді тауып жатсақ, сондай серіктес болатын адамдар тауып жатсақ, әрине ол шетелге де біздің заттарымызды қойып көрсетсек, нұр үстіне нұр болады ғой. Өйткені қазақтың брендін, қазақтың дүниесін, ол мемлекетте жоқ затты апарып көрсетсек, олар таңғалып тамсанып жатады. Мен өзім шетелде көрмелерде болдым ғой. Сол кезде біздің заттарға өте қызығушылық танытады. Өйткені оларда жоқ зат қой. Біздің тек қана қазаққа тиісті, қазақ халқының бай өнері, біздің ата-бабаларымыздың мұрасы, ешкімде жоқ қайталанбас бірегей туындыларды елді бүкіл дүние жүзі халқы қарайды деп сенемін. Тамаша. Енді алда 1 наурыз, бұл күнді білесіз, алғыс айту күні. Біздің қазақ радиолары серіктестігі осы қайырымдылықтан қалыс қалма, алғысқа бөлен радиомарафонын ұйымдастырған болатын. Бұл жердегі мақсат мұқтаж жандарға
көмек беру, қаржылай көмек беру мақсаты. Енді сіз осындай бір керемет игі істерді атқарып жүрсіз. Мәселен, мынау айтады екен, мейірімі мол ананың жүрегі жылы, қолы кең. Кең пейілді атаның жүзі жылы, жолы кең дейді. Енді өзіңіз әйел затысыз, анасыз, мейірімге тұнып ақтыр жүрегіңіз, қолыңызда кең. Біздің мынау осы мың алғыс бағдарламасы арқылы көптеген мұқтаж жандар өздерінің хаттарын жолдап көмек сұраған болатын. Жалпы осы қайырымдылық жасауға қалай қарайсыз? Қолыңыздан келеді ме? Былтыр осы елбасының 2012 жылдан бері қолға алған жобасы парыз деген сыйлық бар ғой. Сол парыз сыйлығын Әдемі компаниясы жеңіп алды. Бизнестің әлеуметтік жобасы бойынша. Сол әлеуметтік жобаны не үшін жеңіп алдық деген сұрақ қойылған кезде, сол біздің Әдемі компаниясының әлеуметтік іс-шараларға белсенді қатысқандығы, қайырымдылық іс-шараларға көп қол ұшын бергендігімізді сол халық бір бағалап, бізге сол парыз сыйлығын алдық қой. Сол 2011 жылдан бері біз 2006 жылдардан бастап деп айтуға бірақ 2011 жылы Ақ Азияда кезінде біздің компаниямыз Ақ Азияданың спонсоры болып, демеуші болып, 15 миллион теңгенің кәдесый бұйымдарын сыйға тартқанымыз, сосын және де көптеген мемлекеттік іс-шараларға, осындай тележобаларға, бағдарламаларға көптеген қаражаттар бөлдік. Әр жылы компанияның осындай қайырымдылық іс-шараларға, спонсорлыққа бөлген сондай сумалары бар. Соның барлығын игілікті іс-шараларға жаратып келіп отырмыз. Өз басымда ана Алматы қаласындағы әйелдер істері және отбасы ұлттық комиссияның мүшесімін ғой. Сол кезде де біз жалғыз басты отбасыларға, көп балалар аналарға және де ата-анасынан айырылған, бірақ жетімдер үйіне барғысы келмеген бір үлкен үйдің ағасы кішкене бауырларына қарап отырған сондай отбасыларға біз қаржылай және мынандай техникалық, телевизор дейміз, микроволновка дейміз, стиральный машина дейміз, сондай көптеген заттар алып беріп көмектескен болатынмын. Енді бірақ мен өзім сондай осындай жобаларға қатысқанымды көп айта бермеймін. Жария етуді жақсы көрмеймін. Өз енді мөлшерінде айтып жатқым келмейді. Бірақ енді әркімнің өзінің жүрегінің қалауы, жүрегінің кеңдігі соған байланысты көмек көрсету керек қой. Бірақ мен өзім осы қайырымдылық іс-шаралардан қалыс қалмаймын. Біздің хадистерде де айтылады, жалпы мұқтаж жандарға көмек беру, садақа беру, ол берекенің басы деп. Берекеңіз ортаймасын, көмегіңізді көрсете беріңіз. Біздің YouTube каналымда көрермендеріміз бар. Сол кісілер үшін де мен мына суретті көрсеткім келіп отыр. Өйткені Толғанай Бауыржан қызы 1 жастан асыпты. Көзінің жарық дүниені көруді армандайды анасы. Енді бұл қыздың көздің ішкі тор қабығы дамымай қалған екен. Енді ота арқылы оны жасауға, қалпына келтіруге мүмкіндік бар деген уәдені беріп отыр. Сол үшін ем-шараның құны 1.200.000 теңге. Осы сәбиімізді сондай қатты уайымдаймыз. Өйткені періште ғой. Шынымен де сіздің әдемі бұйымда бой жетіп, сіздің әдемі бұйымдарыңызды тағып жүретін де бір күн, сондай бір бақытты сәт туатын болар деген ойдамын. Енді сіздің беріп жатқан садақаңыз шынымен де көмегіңіз сауабы мол болсын. Біз сізден әрине мұндай бір зор махаббатты күтеміз. Енді бұл жерде құрметті радио тыңдаушы қауым, бұл жаңа қайырымдылықтан қалыс қалма, алғысқа бөлен радио
видео марафон аркылы біз мына мың алғыс күнінде мың алғыс бағдарламасы арқылы сондай мың алғыс деп аталатын шығармашылық кеш өткіземіз. Сол кеште келіп қатысуларыңызға да болады. Онда да біздің көптеген кейіпкерлеріміз қатысады. Және бұл көмектеріңіз мына Уақып Қазақстандық қоры, қайырымдылық қоры бар. Сол қорға аударуларыңызға болады. Арнайы шот бар. Бұл заңдастырылған, ешқандай күмәнсіз. Осы мынау алдымызда көріп отырсыз ғой, Бахаргүл ханым, қаншама осы бағдарлама арқылы бізге қол үшін сұраған жандар өте көп. Мына осы жандарға бір көмек берсек екен деген сондай бір ниет болатын. Енді жалпы осы мына өзіңіз жасап жүрген істе бір соңғы қазақтың ұлттық дүниетанымы еш жерде әлі көрсетілмеген деген бір құндылықты айтыңызшы. Қандай бір жәдігерді таба алдыңыз? Жәдігерлік бұйымдар көп қой. Қазақ халқының қолданбалы өнері өте бай. Соңғы мен сізді білемін, көптеген зерттеу жұмыстарын жазып, зерттеп жатырсыз, тың дүниелерді қайтадан қалпына келтіріп жатырсыз, жәдігерлерді. Бір-екі мысал, көп айтылмай жүрген, осы жаңа өзіңіз айттыңыз, мына әшекей бұйымдарды сондай қатты жақсы көремін деп. Сондай бір жақсы әшекей бұйымдарын кездестіре алдыңыз ба, таба алдыңыз ба? Енді құстұмсық жүзік, құдағи жүзік деген білезік дейміз. Қазақтың зергерлік әшекейлері көп қой. Білезіктің өзінің көп түрлері болады. Мысалы үшін топсалы білезік дейміз, жұмыр білезік дейміз, сағат білезік дейміз. Ширатпа әртүрлі әдістермен жасалынған. Енді сол сияқты жүзіктің де көп түрлері бар. Құстұмсық жүзік дейміз, құдағи жүзік деп айтып отырмыз. Соның ішінде менің коллекцияма бір отау жүзік деген жүзік алдым, табылды. 1-2 жылдың алдында алған болатын. Оның енді әшекейі өте ерекше. Бір үстінде мынандай лазурит тастармен көмкерілген, тағы да енді күмісті, алтын жаратылған күмісті енді бір бүршіктеу әдісі дейміз. Неше түрлі бір тамаша өнімдер арқылы. Айта беріңіз. Ана қызылын басасасаң. Сондай бір тамаша отау жүзіктегі биік, шаңырақ тәрізді, үлкен қомақты қылып жасалған, биік болып тұрады. Отау десе отау құрған азаматтарға арналған бір жүзік. Сондай бір ерекше жүзік бар. Мына жүзіктерің деп маған үлкен кісілер айтты ғой. Бұл біздің мемлекеттік мұражайларда да жоқ шығар. Бахаргүлдің осы коллекциясындағы заттар кейбір біздің музейлерде де кездеспейтін ерекше бір туындылар бар деп көп кісілер айтып жатады. Мен өзім ана орталық музейде көрме жасаған кезімде де айтқан, орталық музейдің Алматыдағы орталық музейдің басшылары Бахаргүлдің мына жәдігерлік бұйымдар коллекциясы біздің орталық музейдің этнографиялық залынан кем емес деп айтамын, артық болмаса деп айтқан сөздер бар. Сондықтан менің барлық жәдігерлерімнің ішінде тіпті музейлерде жоқ, халық арасында сиреп кеткен, қайталанбайтын әшекей бұйымдар бар. Ол тек қана қазақ халқының емес, барлық мына Орта Азия халықтарының бір әшекей бұйымдары, ерекше сәнмен жасалған, ерекше бір шеберлердің қолынан шыққан заттарды енді жылдан жылға, атадан балаға мұра болып жалғасып келе жатыр деп айтуыма болады. Ал бұл жәдігердің құны қанша тұрады екен? Оны біле алдыңыз ба? Олардың құнына баға жетпес деп айтасың. Өйткені әзір ол жәдігерлік бұйымдардың құны былай есептеледі екен. Оның мысалы үшін тура сондай дүниені әзір жасасаң, әзіргі құны қанша? Мәселен, бір $1000-ға бір керемет бір әшекей жасап шықтың, иә? Ол $1000 зат, бірақ ол 100 жыл болса, 100-ге көбейтіледі екен.
200 жыл болса 200-ге көбөйтүлөт экен. Ол Лондон бир жасында сөйтүп эсептейт экен, антикварлык буюмдардын кунун солай эсептейт экен. Тамаша. Сонда эми ана $1000 тагы 100-ды көбөйтсең канча болот? Ол заттын куну неше жүз мың доллар ма, или миллион болуп кетет ғой. Сондуктан ар бир жадыгер жыл өткөн сайын онун багасы солай кундана берет. Жасап жаткан еңбегиңиз кунду болсун, және мынау сол берекеге береке сыйлайтын, мынау муктаж жандарга беретін көмегиңиз де кунду болсун деп тилеймиз. Бахаргүл ханым, алдымызда көктем, мынау көңүл түпкүрүңүздөгү ак жарма тилегиңизди айтсаңыз. Мереке келе жатыр. Аруу кыздарыбызга мындай адемі толгонай сыяктуу бүлдүршүндөрүбүзгө кандай тилек айтасыз? Барлык келе жаткан 8-Наурыз мерекеси куттуу болуп, биздин кыз келинчектер жаркырап, жайнап жүрө берсин. Биздин ашикей буюмдарыбызды тагып, жаркырап, көркүнө көрк косуп, ажарына аша түзөтүн тамаша ашикей буюмдарды тагып, көктөм мерекесиндей гүл жайнап, бир айыл адам өмүргө бир кубаныч тилейбиз, тамаша күлкү сыйлайды калк кой. Айтканыңыз келсин. Сондуктан отбасынын чырагы баары бир айыл азаматтарга сондай үлкөн жакшылыктар, айыл бакытын тилейм. Бахаргүл ханым, эгер көмөк берсеңиз канча сом сунар едиңиз? Эгер купуя болмаса. Дегенменде жарыяламайт дейт ғой. Мөлшөрүн айткым келмейт, жарыя кылгым келмейт. Курметтүү радио тыңдаушылар, сөз жок, көмөктесем бүлдүршүнүбүзгө. Курметтүү радио тыңдаушылар, студиябыздын бүгүнкү коногу болгон Адемай компаниясынын президенти, Казакстан Республикасынын мәдениет кайраткери, таанымал топтомашы этнограф, 100 жаңа эсим жобасынын жеңимпазы Бахаргүл Төлеген кызы, ал сухбатты жүргүзгөн Гүлнур Омархан кызы. Улуу даланын үнү